Қазіргі заманауи жарықтандырудың түрі жарық диодты құралдар. Біз оларды шығарамыз. Кәсіпорнымыз үлкен емес, сондықтан шағын бизнеске жатамыз. Бізде 35 адам жұмыс істейді. Күніне 1000-ға дейін жарық шам шығарамыз. Кәсіпкер ретінде әкімдікке жиналысқа барамыз. Сонда бизнестің жол картасы жайлы білдім. Одан соң банк өкілдері келіп, субсидиялайтын бағдарлама жайлы айтып, түсіндірді. Мысалы, мен 12% төлеуім керек. Оның жартысын мемлекет субсидиялайды. 6%-ын ғана төлеймін. Бұл ешқандай да құпия емес. Мен айына 20 миллион теңге несие төлеймін. Мен көптен бері бұл бағдарламаға қатысамын. Егер оған қатыспағанымда, екі есе көп, 40 миллион теңге несие төлейтін едім. Мұндай бағдарламалар көп көмектеседі. Олардың болғанына қуанамын.